2. Ақиқатқа айналған арман. Гами шишықты бірден ортаға тартты. Мінеке Хулио. Хулио Батиста допталды. Доп қиыз кетті. Мишель Сальгадо. Мишель Сальгадоның соңғы добы. Ойынға Барселонаның футболшысы Месси араласты. Жалғыз келет, Барсаның үміті. Сабалето гол соқты, гол соққан Сабалето. Бұл нетке масқара. Бүгін Барнабай алаңы сәтсіздікке толы болды. Бәріне кінәлі Гейви Харрис батыр болып келген еді. Енді жанкүйерлер оны есектеді. Рональдиньоның артында ешкім жоқ. Серхио Рамос оның жолын тосып тұр. Рональдиньо Серхионы алдап соқты. Рональдиньо Энрике Рональдиньоның 3-ші голды соқты. Рональдиньоның бұл 3-ші голы. 3-ші гол. Рональдино 3-ші голды қанжығасына байлады. Хандар мен мырзалар, Барнабеу стадиондағы халықтың қошеметін қараңыздар. Бүкіл Барнабеу тік тұрып қол соғуда. Қарсы командаға ғажайып күш керек сияқты. Допты Муньес алды. Бүгін ол біздің көзімізге түскен жоқ. Алан Ширермен жарыса жүгіріп, қақпаға бармақшы. Муньес өте ептіліктен өтті. Тамаша! Ньюкаслдың жаңа келген жас ойыншысына жанкүйерлері жаңа ән арнаса артық болмас. Оң қанаттағылар көмектесуде. Стивен Карр. Баспен соқты. Гол! Ньюкасл үшін бұл керемет маусым болды. Ньюкасл, Англия. Жақсы. Раушан гүлдерінің күлтелерін естемексің? Ақыры келді ғой. Қызыл раушан күлтелерін мына қалташаға саларсың. Саған хабарласам. Сәлем, қымбаттым. Сәлем. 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 Таң қалмаш енді. Иә, тыңда қымбаттым, кетуім керек. Жарайды, сау бол. Сау бол. Сау бол. Сант, той ұйымдастырушысы мен 4-те кездесуіміз керек еді ғой. Кешір, жаным. Уақытқа қарамаппын. Бәрін бірге істейтін болып едік қой. Иә, бірақ менің гүл жайлы не білерім бар дейсің. Сен тойға келсең болды, қалауым сол ғана. Латын америкалық жігіттер сендер дөрекілеусіңдер. Тойма келесің бе? Оны сенің бағың біледі. Ту, бар жуын терлеп кетіпсің. Сөйлегім келіп отыр. Жаңа үйлерің үшін, сүйікті орындарының жатын бөлме болуы үшін. Апа! Жатын бөлмеде абай боларсың, Санти. Оның неге әкелетінін қараш. Сені жаныма жақындатқаныма рахмет айтуым керек. Сарымсақ қосылғанын жейміз бе? Дәмді болар. Кешір, мен қарсымын. Онымен бірге жататын сен емес қой. Құлағыма жағып барады. Сарымсақты ойлаушы болма. Сәлем, қаңғыбас. Сәлем. Менің нөмірімді жоғалттың ба, не болды өзі? Дәл келдің, тапсырыс берейік. Жоқ, сенмен сөйлесу керек. Иә, әрине жақсы. Жеке шығып, кешіріңіздер. Шапатти. Иә, Шапатти. О, құдайым-ай. Телефонмен ұзақ сөйлестің. Олар шын айта ма? Бізбен жолыққылар келеді.
Ешкімге айтушы болма. Дүние жүзіндегі ең үлкен футбол алаңы. 9 дүркін Еуропа чемпионы, 29 дүркін Испания лигасының чемпионы, 12 Испания кубогын, 1 супер кубок талған. Олар жаз сайын Токиоға келеді. Бүкіл команда болып. Бекхэм, Рауль, Роналдо, Роберто Карлос, Зидан, Харрис, Муньес. Келгендеріңе рахмет. Санти, қалың қалай? Жақсы, рахмет. Аңызға айналған футбол клубына қош келдің. Сені бапкеріммен таныстырайын деп едім. Вандер Мерве. Танысқаныма қуаныштымын. Шұғыл шақырғанымызға ренжімеңіз. Ештеңе етпейді. Бізге Сантьяго керек. Ол шайды реттеу қажет. Тезірек қимылдамасақ болмайды. Ойыншыларды айырбастау ертең аяқталады. Білем. Жақсы. Қане кеттік. Кеттік. Ақшаны ойлап басыңды қатырмай қой. Мадридті жек көріп кетесің, онда бәрі испанша сөйлейді. Жағдай қалай, Гавино? Жақсы достым. Біз әлі кезгем жоқ. Не, естерің дұрыс па? Агент ретіндегі 10% үлесіңе ойыңа келгенді істеуіңе болады. Өзің көресің. Бұл өте маңызды шешім. Роз екеуміз жақында жаңа үй алғанбыз. Сен соның жақтан Жапонияға караоке айту үшін ұшып келдің бе? Реал Мадридтен тек эсвастар бастырды. Иә, солай. Бірақ мен ойын сияқты алаң сыртында күтіп отырмаймын. Мықты ойыншы қор болып отыр ғой. Мен өйте алмаймын. Гутен авенді менейр. Голландшы ғой, мырзалар. Бірдеңешесі бе? Рахмет. Сен спортқа қатысты кеңес беріп тұрсың ба? Жоқ, оның қабылдайтын маңызды шешім бар екен. Менің саған ақыл бар, ең алдымен жүрегіңе құлақ сал, сосын ақылың тыңда. Еш нәрсеге асықпа. Бірақ бәрібір не істеу керектігін сенің әйелің шешеді. Уайымдамаңыз, Айвес мырза. Кешіріңіз, дәрігер. Санти! Санти! Санти, бергел! Санти, тоқта! Реал Мадрид пе? Кетпеш, Санти, кетпеш! Санти! Тоқта! Санти! Санти! Майкл ойын өзін қарсы алуға Сент-Джеймс паркіне келген жанкүйерлермен амандасуда. Реал Мадридтің соңғы айырбасының нәтижесінде Сантьяго Муньес Реал Мадридпен 2 жылдық келісім шартқа отырды. Кешіріңіз, Роздың қайда екенін білесіз бе, өтінемін? Иә, ана жақ қысылға қарай. Мына ақымақ екен ғой. Менің Розалинімді жылатқан. Қазір ол жаныңды шығарады. Сізге көп сөйлеуге болмайды, Айвес мырза. Сенімен сөйлескім келмейді. Жаным, Қазір емес. саған хабарласа алмадым. Тағы біраз уақыт беруін сұрамадың ба? Тырыстым ғой, Роза, тыңдашы, мен сені сүйем. Сені сүйем. Қазіргідей баламыз жоқ, жауапкершілігіміз аз кезде мен біраз... Төсегімді қозғалта бермеңдерші. Кешіріңіз. Екеуміз бірге жүріп, бірге ел жер көрейік те. Испанияда тұрғым келеді деп айта алмаймын. Мен... Сант, маған Ньюкасл ұнайды. Маған да ұнайды. Бұл қаланың орны мен үшін ерекше. Бұл қалаға келмегенімде өмірімдегі ең қымбат нәрсені таппас едім. Сені. Бұл сөз мен бір ұпай алып кеттім. Иә, ал той жай не болды? Жаңадан алған үйімізше, жұмысым өзіме ұнайды. Білем, бірақ... Сосын емтиханым да бар.
демалатын күндеріңде маған келіп тұрасың. Кейде саған өзім барып тұрам. Жаным, бұл мүмкіндіктен бас тарта алмаймын. Бұл менің өмірім. Ал сен жанымда боласың. Тек менімен. Мен испанша да білмеймін. Өзім үйретемін. Ей, бер келші. Менің бір бұйымтайым бар. Ана Гевин Харристі көргеніңде оған есексің деп айтшы. Бәріңізге қайырлы күн деймін. Келгендеріңізге көп рахмет. Бүгін сіздерге әлемдегі мықты ойыншылардың бірін таныстырмақ ниеттеміз. Жаңа командада жолың болсын. Шын жүректен құттықтаймыз. Саған үлкен сенім артамыз. Көп рахмет. Бүгін Бернабеяға 10 мыңнан астам жанкүйер жиналып Реалдың жаңа ойыншысы Сантьяго Муньесті қарсы алды. Сантьягоның 2 жылдық келісім шартына қарамай ауысып кеткеніне Ньюкасл Юнайтед жанкүйерлері әлі сене алар емес. Оның Майкл Оуэннің орнына Реал Мадридке ауысуы жанкүйерлер мен сарапшыларды таңғалдырды. Жанкүйерлер осы жаңалыққа қатты таңғалды. Ньюкаслдың шабуылшысының енді алаң сыртында күтіп отырмасына кім кепіл? Мынаған қанша төлет дейсіңдер? Бернабеяның барақшасын алса да маған бәрібір. Бұл ойынға шықпай алаң сыртында отыратын ойыншыға ұқсамайды. Муньес мырза үшін мұның еш маңызы жоқ шығар. Мен баяғыда Реал Мадридтің жанкүйерімін. Әжем мен інім үшеумізде ұнататын команда. Бұл командада ойнауым арманымның ақиқатына айналуы. 1 жыл бұрын ғана бағбан болғаныңыз рас па? Мен шағын ғана қыстақтан келгем. Менің тарихым осы командадағы ойыншылардыкінен сәл өзгеше. Роса! Мен үшін бұл маңызды қадам. Роса! Бұл үлкен жауапкершілік, білесіз бе? Жұмыртқа қауыр, түскі ас уақыты ғой. Мен өзге ойыншылармен дәрежелес болуға барымды саламын. Зидан, Дэвид, Роберто Карлос және басқа да атақты футболшылармен бірге ойнау мен үшін үлкен құрмет. Алда күтіп тұрған қиындық пен қуанышқа дайынмын деп ойлайсыз ба? Мектепке алғаш келуің. Ұятқа қалдырма олым. Жарайды, апа. Сәлем, Энрике!
Армисін Бикеш? Сәлем. Сен дайындықта болдың ба, әлде дүкен арладың ба? О, құдайым ау. Бұл бізге қымбаттым. Не, саған осының Бұл бәрін бердім? біздікі. Бәлі. Біреуін алсам, қалай? Әрине. Көліктіңді, қалағаныңды. Ең алдымен бірер гол соғып алуым керекміз бе? Соғам ғой. УЕФА Чемпиондар Лигасы тағы басталды. Міне Сантьяго Барнабеу стадионындамыз. Еуропаның ең мықты клубтарының кездесуін тамашалаймыз. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы кеш, жүріңіздер. Қайырлы кеш. Сені күтіп тұрмыз ғой. Кездескен шонда? О, жаратқан ие. Маған қараш. Қарай көр. Реал Мадрид бұл лиганың 9 дүркін чемпионы. Бірақ соңғы 4 жылда кубок бермады. Олар соңғы рет осы жерде ойсырай жеңіліп еді. Ол кез Гевин Харрис үшін сәтсіз болып еді. Енді мықтылығын көрсетер. Қане бақыт үшін. Қане. Жаңа ойыншы Муньес ойынын күтуден бастады. Рауль Роберто Карлостың артында жүр. Екеуі тым жақын. Арасы тым жақын. Гевин Харрис 14 матч бойы гол соққан жоқ. Көп күттірді бұл жігіт. Доптан айырылып қалды. Бадист Мадридке келген қауіптің алдын алып қалды. Бекхэмнің бұрыштама добы бағытталды. Пабло Гарсия ептілікпен тоқтатты. Ойынның аяқталуына жарты сағаттай қалды. Гевин пас берді, теріс кетті. Харрис ойын барысын өзгертуге тырысып жүр. Бірақ бүгін де жолы бола қоймады. Дәл осы жолы гол соғатындай сәт туған еді. Харристың соққысы қақпадан қиыс кетті. Шаршап қалды ма? Жанкүйерлер ағылшын ойыншысына сес көрсетіп жатыр. Қара, Санти, әне. Жаңа жұлдыз ойынға қосылады. Бұл Харристың жұлдызының өшкенін білдіре ме? Сантьяго Муньес үшін бұл жаңа өмірдің басы екенін бәріміз білеміз. Алға, Сант. Қане, Санти. Муньес бірден әрекетке көшті. Қауіпті ойыншы сияқты. Ойын қызып барады. Қараңыздар, Томас Гревисон тіпті жаға жылсуға дайын. Бекхэмнің бұрыштама добы. Оны кеудеме Муньес тосып алды. Көптен күткен сәт осы ма? Иә! Реал Мадрид үшін бұдан артық бастама болмас. Соңғы минутта Сантьяго Муньес есепті теңестірді. Тағы бір саптаяқ. Энрике, Келдім. әмиянды алып келдің бе? Бәрін сен алмайсың ғой. Жақсы келістік. Міне мынау саған, ал мынау маған. Шақшадай басында ми бар ма осы? Саған не керек? Түрмеден шыққың келе ме? Тыңда мені, бір шалыс қадам бассаң, әп-сәтте өміріңді қор қыласың. Мені түсініп тұрсың ба? Онсыз да өміріміз жетісіп тұрған жоқ. Энрике, жаным ау, олай демеш. Ана Муньес деген футболшыны көрдің ғой? Оның да ештеңесі болмаған. Ол қазір қандай? Қандай? Оның өмірінің менікіне қандай қатысы бар сонда? Саған бір құпияны айтайын. Ол футболшы жігіт сенің ағаң. Муньес, Санти, бер жақында. Жақсы, ақырын енді. Санти, Муньес. Тезірек керек, қымбаттым. Абайла, ештеңе болмады ма? Бірдеңе болды ма? Аяқ киімімнің өкшесі сынды. Ішке кірейік. Сендерге тосын сый дайындап қойғам. Бер жүріңдер.
Кәне, жүріңдер. Ал мынау саған. Қайырлы кеш. Бер қара. Соңдан ер қане енді. Қайырлы кеш. Сәлем, қалайсың? Бер қарай жүріңдер. Бер қарай. Қайырлы кеш. Мынау кім өзі? Ашқарақ жүр енді. Оны көтеріп алыңдар, жүре алмайды. Қане көтер. Кеттік, кәне, бер қарай. Рахмет, сәлем. Қал қалай? Сәлем. Қалың қалай? Суретке түсеміз? Кеттік, ішке кіреміз. Міне келдік. Бәріміз бірге суретке түсеміз. Үнем осылай болып тұрам өзі? Иә, негізі бәрі есінен адасқандай жүреді. Айгезбелер сияқты. Сен үйреніп қалған көрінесің. Саған ұнайды ғой. Не, журналға шығу ма? Негізі былай ғой. Кешке қарай бір сәт достарымен бірге отырып, әңгімелескенге не жетсін? Солай емес пе? Кішкене қоя тұрып ішіңіздер. Жақсы. Айтпағым, өмірде футболдан басқа да қызықты нәрселер көп. Түсінесіңдер ме? Компьютер ойын айтасың ба? Қойшы Кавино, сен команданың беткі ұстарсың. Мені дұрыс түсінбедің. Иә, футболдың табысы жақсы, маған ұнайды, бірақ басқа да қызықтар бар ғой. Мысалы, мына шарапты алайық. Мен Франциядағы керемет жүзімдікке инвестиция салдым. Болашақта табатын наным сол болар. Ішінде тығыны жүр. Жоқ, бұл код дальве ғой, ерекше сақталған. Жүр, бізбен бірге ұшаққа кіріп кет, ешкім де байқамайды. Бапкерім бірден сезетін шығар. Сенсіз үйдің жылуы да жоқ сияқты. Бірер апта ғана ғой. Кеткім келмей тұрғаны. Көзді ашып жұмғанша өтеді. Мен сені сүйем. Мен де. Телефон соғам. Жақсы. Бірдеңе қажет болса хабарлас. Рахмет. Жарай ма? Қош келдіңіздер, қайырлы кеш. Сант, әжетханаға баруым керек. Хауызға қараш, керемет. Үлкен. Сәлем. Сәлем. Сәлем, туған күнің ме? Несіне әурелендің, менде бәрі бар ғой. Келесі жолы келмеймін, тағы 29-ға келдің бе? Үндеме. Әжетханаға баруым керек, ол қайда екен? Ана жақта. Қазір келем. Анау бөлмеде, бірақ кезек көп болуы мүмкін. Бұған не дейсің? Достым, мынау кереметтің өзі ғой. Жаман емес қой. Мұны қалай алып жүрсің? Білмеймін, оны Бәйри жақсы біледі. Бәйри, мен мұнаны қалай алдым? Аптасына 80 мың табатынның арқасында, ақмақ. Иә, аптасына 80 мың тапқанымның арқасында екен. Тоқта, саған бірдеңе көрсетейін. Не тұр сонда, көрсет? Санти, қалайсың, достым? Тыңда, бүгінгі голың таңғаларлық жағдай болды. Сен нағыз дарынсың. Рахмет, достым. Тыңда, тұра. Розда мұнда не үшін алып келдің өзің? Бұл кеш бойдақтардың хауызға түсіп көңіл көтеру кеші. Ол менің қалыңдығым. Иә, бірақ... Бәйри, 82 жылғы Шато Неф шарабы. Бұған енді не айтар екенсің? Жақсы екен. Кәне сыртқа шығайық. Санти, сен мен сөйлесетін жайттар бар. Мынау не? Білмеймін.
Бұл жерде қанша бөлме бар? Меніңше 8 сияқты, мен тек 6-ын көрдім. Бір түрлі сияқты ғой. Қорқпа, кәдімгі еуропалықтардың суға шомылғанда киетіні. Міне. Мен бұл киіміңді кимеймін. Өзің киіп шомыла бер. Сәлем, ақымақ. Сәлем. Қайда жүрсің? Мені досыңа таныстырмаймысың? Мынаған ба? Джордана Гарсия, Сантьяго Мунис. Маған үйлерде ғашық. Айтпа. Сантьяго, сәлем. Сәлем, қалың қалай? Дольче ма? Дольче, я. Жақсы гол соқтың. Рахмет, бірақ мен 7 минут қана ойнадым ғой. Сондықтан... Бар өнеріңді көрсетіп үлгердің. Сымбатты жігіт, бас тартпас едім. Бірақ оның қалыңдығы бар сияқты. Бола берсін. Ол жігітті көрдің бе? Әлі көргем жоқ. Роз! Сәлем. Сәлем, қымбаттым. Иә. Сантиді көрген қоштым. жоқсың ба? Санти, ол Гевинмен бірге үстіңгі қабатқа шығып кетті. Құлпырып кетіпсің өзің. Рахмет. Шымдік әкелейін бе? Жоқ, барып Сантиді тауып алайын. Сау бол. Кездескенше. Кездескенше. Осындасыңдар ма? Іздемеген жерім жоқ сені. Иә. Сәлем. Роза, бұл Джордана. Сәлем. Санти маған тойларыңнан басқа ештеңе айтпады, бақытты қыз екенсің. Мені жолықтырған ол бақытты. Рас. Ішке кірекші, салқын екен. Иә, әрине. Сонымен басқа телеарналар алып кетпей тұрғанда, алдымен менің телешоуыма келетін болдың ғой. Рахмет, бірақ камераға жақын емеспін. Маған жоқ деп тұрсың ба сен? Көресің, саған ұнайды. Бәрейді жолықтырдым. Неткен жеркеніштет. Көзімен ішіп жеп, қолымен сипалап өліп барады. Ол әйел кеш бойы жартылай жалаңаш жүрді емес пе? Есі дұрыс емес. Кеткеніміз жақсы болды, түк ұнаған жоқ. Гайынам сол баяғы қалпынан танбады. Әлгі тележурналист қыз жайлы не ойлайсың? Тележурналист? Кім екенін жақсы білесің ғой, маған жоқ дедің бе деген қыз ше? Өзінше болған, оны әдем деп ойлайсың ба? Енді... Ойланбай айт, бұл не сұмдық? Неге үндемейсің? Негізі әдемі қыз. Меніңше Гавина оған ессіз ғашық сияқты. Ал ол қыздың бар ой сенде ғана. Сондай сымбатты болсам сөйтеді ғой енді. Сондай сымбаттысың деп ойламаймын. Не? Қаласам сені де тастап кетем. Бұл ойыңды қазір өзгертемін. Солай ма? Дәл солай. Сант, біз мұнда не істеп жүрміз? Бұл біздің үйіміз. Сатып алдың ба? Иә, алдым. Мүмкін емес. Иә, бұған не дейсің? Кеттік. Сант, Міне, қара. мәссаған. Қандай үлкен? Иә, хан сарайында үлкен, әрі әдемі. Керемет үй. Бәлі. Ас үй маған ұнады. Тамаша ғой. Иә. Бұл үйде атақты дизайнер тұрған екен. Аты кім деп еді? Қысқасы, Версаченің орнын басатын дизайнер екен. Осындағы барлық заттардың дизайнын соның өзі ойлап тауыпты. 7 жататын бөлмеміз болады. 7? Иә, 7 жуынатын бөлме. Алып қой. Саған ұнады ма? Не айтарымды да білмеймін. Санти! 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 Жаңадан келген мексикалық ойыншы Сантьяго Мунис жайлы әңгімелессек, оның мейрамханаға керемет киініп келген байқадық. Ол да сән әлемінің құрбаны ғой, сөзсіз солай. Ол жаңа келді, болашақта бар ойы киім болады. Оның киім үлгісін атам. Прадаға ма әлде Дольчеге жақын ба? Оған енді алдағы күндері көз жеткіземіз. Дольче Габбанаға жақын. Tengo la camisa negra, hoy mi amor está de luto. Hoy tengo en el alma una pena y es por culpa de tu embrujo. Yo sé que tú ya no me quieres y eso es lo que más me hiere. La camisa negra y una pena que me duele. Mal parece que solo me quedé y fue Алло, Алло, қымбаттым, халің қалай? сәлем апа, халің қалай? Жақсымын ғой, Роз.
Мындағы журналдардың бәрінде сен жүрсің. Мен бе? Жаңа аяқ киіміңді киіп алғансың ба? Иә, апа. Виктория Бекхэммен сөйлестің бе? Апа, мен оны тіпті танымаймын да. Дэвид өте әдемі түсіпті. Тыңда, қызым, Иә, апа. менің ойымша шашыңды жіберіп жүргенің дұрыс болар. Не ғой, Роз? Не, апа? Сосын соляриге барсаң артық болмайды. Te digo con disimulo que tengo la camisa negra y debajo tengo el difunto. A enterrártelo cuando quieras, mamita. Cama, baby. Te digo con disimulo que tengo la camisa negra y debajo tengo el difunto. Қымбаттым, сабағымды оқып алайыншы. Шахтада оқып үлгересің. Болмайды. Мынаны тезірек бітіру керек. Сені тағы 2 апта көрмеймін ғой енді. Білем. Өтінем. Барып теледидар қарай тұршы. Жаттығуға кеттім. Жүргізуші түсте келіп сені алып кетеді. Жолың болсын. Кейінірек хабарласам. Сәлем. Джорданамен сөйлесем деп ем. Бола ма? Бұл мен ғой, ақымақ. Кешір, сенің даусыңа ұқсамай кетті ғой. Қолың бос емес пе? Мен үнемі жұмыс бастымын. Мен қонақ үйдемін. Ертеңгі матчқа дейін бізді ешқайда шығармайды. Жындыханама дерсің. Өзім сияқтылармен бірге қамап қойды міне. Демек өз үйіңдей болып кет десеңші. Жоқ, рас айтам. Мүмкін келіп кетерсің, біраз көңіл көтеріп, сергіп қаласың. Келіп кетсеңші. Жоқ, бүгін болмайды. Ұйықтауым керек, әйтпесе әжім түсіп кетеді. Қой, шей! Тағы кім бар онда? Кассилиас, Гутти, Ильгада, Мунис. Тұтқаны Монеске берші. Мунис! Ай! Алло, мен Сантимін. Егер қойсаңшы. Бер тез. Бол, бер деймін. Иә, Санти тыңдап тұр. Сәлем, Сантьяго. Иә, мәселе былай. Продюсерлерім сені бағдарламаға шақыр деп қоймай жатыр. Сосын тек мені сыйлағандықтан эксклюзивті сұхбат береді дедім. Білмедім. Жүрексініп тұрсың ба? Жоқ. Эй, Гэвин, аш бол, өтінем. Реал Мадридтің Барнабеу стадиондағы УЕФА Чемпиондар Лигасы үшін тағы бір айтулы кездесу. Бұл кездесу кәріде жаста тағатсыздана күткен еді. Мынаны біреуге істетіп алсаң болар еді ғой. Кәсібилерге. Өзім істеген ұнайды, апа. Сонда ғана өз үйімдей болады. Дәл қазір оны арбаған сұлу қыздар толып жүр. Оның жанында болуың керек. Осында болуым керек, апа. Емханаға көмегім қажет. Онда болғанның өзінде бізді кездестірмейді. Оны бүкіл командасымен бірге аптадай қонақ үйде ұстайды. Өзің ғана тұратын болсаң, мынандайдан қарада үйді несіне алдыңдар? Жай сөзім емес. Мадридтің алыс емес екен білем. Қимылдамасаң, одан шынымен айырыласың, қызым.
Олар бүгін Чемпиондар лигасындағы 93-ші матчын өткізуде. Футбол әлемінің құдіреті деген осы ғой. Енді олардың барынша қимылдауы керек. Энрике, күл салғышты тазалап кел. Жоқ, футбол көріп отырмын. Футбол көргенің үшін ақша төлегенде отырасың. Ал оған дейін өзгелер сияқты өз жұмысыңды істеуің керек. Сантьяго Муньес мықты қосал қойыншы, оның негізгі құрамға кіруін бапкері қашанға дейін созады. Жақсы ойнадық. Иә, дегенмен жеңіс оңай болмады. Керемет гол достым. Қалың қалай, жақсы ма? Кевин Харрис, саған не көрінген өзі? Ойының сұмдық болды. Өзіңнің тағы гол соғатын ойың бар ма? Иә, соңғы кездері мен шынында да нашар ойнап жүрмін. Бапкер, Муньес, бірден айтсам бола ма? әрине. Қазір бабымдамын, шеберлігімде шыңдалды, бірнеше голда соқтым. Негізгі құрамда ойнауға дайын сияқтымын. Қалай қарайсыз? Негізгі құрамда ойнайтын сәт келгенде алдымен өзің айтам, Муньес. Есіңде болсын. Муньес пе, әлде Харрис пе? Сәлем. Сәлем, жаным. Екеумізге не сатып алғанымды айтсам сенбейсің. Айт енді. Не деп ойлайсың? Білмеймін, Сант. Ойын ойнайтындай күйде емеспін. Ламборджини, аппақ. Спайдер үсті алынады. Нағыз кереметтің өзі. Рос? Бүгін Айвес мырза қайтыс болды. Саған шерімді тарқатайын деп хабарласқым келген, бірақ көңіл күйіңді түсіргім келмеді. Кешірші мені, күнім. Кетуім керек. Муньес негізгі құрамда ойнауға дайын ба? Меніңше әлі ертерек сияқты. Бері. Бері қарай. Тағы да ойланып көрерсің.
Саған не көрінді, а? Басып кете жаздадым ғой. Менің атым Энрике, сенің інің болам. Не? Апам сенің әкең Эрнан Муньестің әйел болыпты. Мехикода. Көрерменнің бірі қайта-қайта сұрап мазамды алды. Не айтарымды білмеймін. Муньес мырза, келгеніңіз жақсы болды. Қазір шығып алайыншы. Бірден түсіру студиясына барайық. Түсірілімге көп уақыт кете ме? Онша көп болмайды, уайымдамаңыз. Тура жүре беріңіз. Жақсы, дайындалыңдар. 104-ші кадр. Мотор. Міне сондықтан әрдайым Total Tofu'ды жеймін. Керемет ойыншыға керемет тағам. Жақсы, бітті. Тамаша, бәрі жақсы болды. Осыны тағы бір қайталайық, Сантьяго. Оны сен істедің бе? Сантьяго, Сәлем, Глен. Бұлай болмайды. Мұн адамдар мені ақмақ деп ойлайма. кім ол? Жарнама агенті. Дэвид Бекхэм ұстараны жарнамалайды, ал мен қайдағы бірі тофуды. Бәрі содан басталады, Сантьяго. Ақшаны жақсы төлеп жатыр. Ренжитін жайың жоқ. Жоқ, тіпті жиркенішті. Мұнан 5 сағат бойы жеп көрші өзің. Басқа бірдеңе тауып берші өтінем. Жақсы сөйлесейін. Мен бұдан керемет жарнамаға лайықпын. Көрейін. Құттайым. Бұл Сантьяго ма? Иә, сол. Осы маусымда бапкер Род Ван дер Мерве алғаш рет маңызды шешім қабылдау керек. Оның алдында Санти Муньес пен Гевин Харрис тұр. Бұл маусымда Гевиннің бірде-бір рет көзге түсе алмаған білесіздер. Осы жігіт үшін төленген қайран $5 миллион деп отырған шығарсыздар. Меніңше қазір оның құны 5 тиынға да татмайды. Сәлем. Тосын сый. Көргеніме қуаныштымын. Ол бала көлігіңе соғылып қала жаздады ма? Міне же. Халің қалай? Қатты әсер еткен ау сірә. Болды, бәрі жақсы болады. Тамағың жеш. Иә, ол басқа ештеңе айтпады ма? Жоқ, айтқан жоқ. Соны айтқанда сасып қалғаным сонша бірден тайып тұрдым. Демала алмай қалдым ғой. Дұрыста болған шығар, ол кісіні тауып алсам деп үнемі айтушы едің ғой. Иә, білем. Жеме-жемге келгенде дайын емес екем. Сен сол кісіге тартыпсың. Иә? Иә? Сантьяго, сен мұны қайдан алдың? Бұл сол ма, әже? Сен Испанияға кетерде осылай боларын біліп қорқып ем. Тоқта, сен білдің бе? Саған айта алмадым, Сантьяго. Жүрегіңді ауыртқым келмеді. Құдайым ау, әже. Ол менің анам ғой. Ал сен маған айтпадың. Ол әйел бәрімізді тастап кетті. Ләмим демей кетіп қалды. Әкеңді тірідей өлтірді. Иә, бірақ өзім білем ғой. Ол менің анам. Ол сені тастап кеткен, Сантьяго. Бұл қылығын қалай ғана кешіресің? Жарайды, әже. Сен араласпа, өтінем. Реалдықтар, жарайсыңдар. Рауль, Бекхэм. Санти! Санти, бер қара!
Реал Мадрид футбол клубы, Валенсия футбол клубы. Санти, тыңдап тұрсың ба? Жас ойыншы Сантьяго Муньес үшін бүгін өте маңызды сәт болмақ. Ньюкаслдан кеткелі бері алғаш рет Реал Мадридтің негізгі құрамында ойнағалы отыр. Мына танымал ойыншылардың қатарында тұрудың өзі неге тұрады? Аттарын оқудың өзі бір ғанибет. Реал Мадрид пен Валенсияның кездесуі үнемі өте тартысты болып өтетіні мәлім. Бекхэм суырылып алдыға шықты. Допты Муньеске берді. Рауль Муньестің жанында жүр, бірақ Муньес өзі теппекші. Қақпадан тыс кетті. Көзге түспек болып еді, Рауль оған қуана қоймады. Бір салса голды сол салар еді. Теп! Рауль! Рамос қақпасын қорғап қалды. Дэвид Бекхэм кәне. Валенсияға шабуылды бастаған ет болмады. Ойын енді қызып келеді. Реалдықтар қарсы шабуылға шықса болады. Допты Виченти алып кетті. Оны Санти Муньес шалып жіберді. Дәл қазір Муньестің жағдай тым қиын. Оған қызыл қағаз көрсетті. Реал Мадридтің негізгі құрамындағы алғашқы матчына Муньес шеттетілді. Мынау адам наңғысы жағдай. Бұл жігітке әлде тәжірибе жетпейді сияқты. Төрешінің осылай істеуден басқа амал жоқ еді. Виченти оңбай құлады. Муньес үшін сәтсіз күн болды. Санти Муньестің арманының сұмдыққа айналған күні. Оның алғашқы ойыны ең қысқа ойынын айналды. Зинеди Зидан алаңнан шықты. Орнына Гевин Харрис келді. Шаршалаңда шиеленіскен ойын өтуде. Міне, Готи Канисарес оған не болған? Өзінің не істегенін де білмей қалды. Реал Мадридке бүгін не көрінген? Ойыншының шығып қалуы команданы есеңгіретіп тастады. Касилес допты тағы да кері қайтарды. Тағы бір соққы қақпадан асып кетті. Реал Мадрид үшін 10 адаммен ғана ойнау тым қиын сияқты. Тек паспен ғана ойнаса бірдеңе болар. Мінекей Гевин Харрис, гол! Реал Мадрид 1-0. Міне, есеп ашылды. Гевиннің қалағанында осы емес пе? Бекхэмнің ғаламат басын тосып алған Харрис шаршы алаңда өзінің бар өнерін паш етті. Қақпашы бұл допты тоқтата алмады. Сонымен Гевин Харристің соңғы минутта соққан голының арқасында Реал Мадрид жеңіске жетті. Бірақ Сантьяго Муньестің қателігінен жеңілістің кермек дәмін тата жаздады. Қызыл қағазы үлкен соққы болды. Тони? Иә, бұл өте тұрпайы, өрескел қателік болды. Төрешінің оны шығарудан басқа амал қалмаған еді. Гевин, 17 матчтан кейін бірінші рет гол соқтың. Қандай сезімдесің? Тамаша күн болды, сондай бақыттымын. Енді қыздармен бірге тойлаймын. Бүгінгі жеңісімді. Қайлы түн. Сәлем, қызуғанды жігіт. Сәлем. Тыңда, сенің мәселеңді қалай шешуді білем. Солай ма? Текила беріңізші. Реал Мадридтің ойыншысы болып тұрғаныңда бағдарламама шақырам. Ертеңге. Айтқаныңа жетпей тынбайсың ба? Сен қалай ойлайсың? Тағы ма? Тағы біреу өтінем. Оны сен бастадың, мен емес. Жеткізіп салайын ба? Жоқ, рахмет. Сау бол. Сау бол. Сант, қымбаттым. Сәлем, жаным, тұрсаңшы. Ей, тұрсаңшы мау басым-ау. Қымбаттым. Таңға сатып әкелдім. Жеміс шырын ішесің бе?
Батырлаша ұйықтадың ғой. Мінеке, Сант. Сант, Мен неге ерте оятпадың? бағана оятқам, өзің өлген адамдай ұйықтадың. Жұлқылап оята салмадың ма? Мен оятшы деп адам сияқты айттым, Рос. Саған Айттым сенім ғой, ғой. ояттым деп. Сенің есің дұрыс емес немене? Команданың ұшағынан қалып қоятын болдым. Жоқ, есім дұрыс. Сәлем. Тронхеймге бірінші санат. Жақсы, қарап көрейін. Иә, өтінем. Жоқ, қазір. Кешіріңіз. Жаңғақ шашқаныма ренжімеңіз. Келгенің шынымен жақсы болды, Санти. Бапкер саған өзі келіп сәлем бермеген үшін кешірім сұрайды. Бірақ сені сағынып отырғаны айдан анық. Қараш, не істеп жүр? Дайындал. Дайындал. Норвегияға қош келдің. Тағы бір сәтсіз күн болды ғой. Сәлем. Бапкерің маған хабарласты. Саған айыппұл салғалы жатыр аушамас. Қомақты айыппұл. Тең ойын болды. Ол 2 тайын бойы мені мұздатып отырғызып қойды. Бапкерің сол ғой. Не істесе де өз еркі. Саған қандай ескерту жасаса да ашуланбай құлақ ас. Менің әкем емесің, Глен. Мен қарғыс атқыр тофуға жарнама жасаймын, ал сен Ньюкаслда көлік жөндейсің. Мен керек кезде осындамын. Ойыннан тыс кезде де үнемі Мадридте болатын адам керек. Онда менің өз жайымен кеткенім жөн шығар. Талай қызықты сәтті өткіздік, Санти. Бұған еш өкінбеймін. Тоқал ешкі сақал сұрайым деп мүйізінен айырылыпты дегенді ұмытпасаң болды. Рос? Үйге кеттім, кейін сөйлесеміз. Не айтқандарың түсінбедім. Әйтеуір жақсы нәрсе шығар. Айтқандарың түсінбесем де жақсы нәрсе деп ойлаймын. Абайлаңдар. Қане, Абайлаңдар. Ашсаңшы енді жіберіп қоятын болдық қой. аш енді. Қане ашшы, тез. Бол, жігітім. Аш, бол енді. Қыздар, сендер үйлеріңе апарып тастайын. Не? Сендер қайда тұрасыңдар? Қайда тұрасыңдар деймін? Қазір келем. Үйіңнен бөлме табыла ма? Гавино? Сен кереметсің. Қанша уақыт тұруға келдің? Біраз уақыт тұратын сияқтымын. Қанша тұрсаң да тұра бер. Иә. Жүзімдігім алаяқтардың ісі болды. Бэри жақсы агент емес екен. Біздің жұмысымыз сол ғой. Түсінуге тырысу керек.
Білмеймін, оны мен жаңа жылдық демалыста сөйлесемін. Ай! Қойшы бұл ойыныңда. Өтірік ауыра қалғанға шеберсіңдер. Шынымен жанымды шығарып барады. Не, шын айтып тұрсың ба? Иә, қатты ауырып тұр. Еш ойындама достым, ештең етпейді. Осы жерде және үйіңде ғана боласың, басқа ешқайда бармайсың. Жаңа жылдық демалыста қыдырайын деп ем, бапкер. Ешқайда бармайсың. Түсінікті тілде айттым ба? Солай шығар. Түсінбедім сонда. Сен ол жақтан не үшін ұстап отыр? Сен жаттығуға қатыса алмайсың ғой. Себебі олар мені сатып алған, Рос. Не істесе де өздері біледі. Бұған сен алар емес, мүмкін емес, уәде бердің ғой. Сен осында келсең қайтеді? Жоқ, мен Мадридте 1000 рет болдым. Сен неге бір ретте келмедің, Санти? Ньюкаслға ат ізін салмай кеттің. Міне тағы бір сылтау табылды. Сен тіпті Гленге хабарласа алмайсың, өйткені оны қуып жібердің. Сенің тірлігіңнен тойдым. Жаным, бұл менің құзырымда емес, кешірші. Қазір сенімен сөйлескім келіп тұрған жоқ, ұқтың ба? Қане жаным, бір тостақ ақ қайнар ішіп жібер. Сантидің келмегені жаман болды. Испанияның атақтыларымен тойлап жүрген шығар. Ол да енді жұлдыз ғой. Жоқ, оны атама. Алып бере салшы. Мұнаның не екенін табалар ма екенсің? Табу қиын. Чемпиондар лигасының нағыз добы. Атақты қашқын көріп отырсың ба? Не? Стив Маккуин? Оның мықты екенін білем. Жақсы. Сүйдім. Сау бол. Қане, жаңа жылыңмен. Жаңа жылмен. Неге? Сәлем, біз телефонға жауап бере алмаймыз. Хабарлама қалдырсаңыз, өзіміз сізге хабарласамыз. Сәлем, бұл мен. Жаңа жылды бөлек қарсы алғанымызға сен алмаймын. Былтырғы кеш есіңде бар ма? Джемел Лореннің Кеонаға сол түні жүкті болған айтқан. Оны қалай есіңде сақтағанына таң қалдым. Тыңдашы, мен сені сүйем. Сені сағындым. Жаңа жылың құтты болсын. Жаңа жылыңмен. Көзін байлап жүрсін. Ей, Sant, бер кел. Келсеңші. Жоқ. Испанияда бір дәстүр бар екен. Оған сүйенер болсақ, әркімге жүзім береді. Тоқтаңдар, тоқта. Қомағайланбаңдар. Әр бойдақ 400-нен алады. Бәріңе жүзім керек пе? Жақсы, қымбаттым. Айтқанымды түсіндің бе? Қоңырау ұрылған сайын бір жүзімнен. Біздің 4 секундымыз бар. Түсіндіңдер ме? 4, 3, 2, 1... Иә! Не? Ештеңе деген жоқ қой. Бірақ маған сонша қарадың. Құдды бір мазақтағандай. Жоқ, олай емес. Ештеңе болған жоқ. Жақсы.
Ештеңе болған жоқ. Мен оған ұқсайым ба? Иә, енді ұқсап тұрсың. Рас па? Қиялдап кеттің, бауырым. Тереземді сындырдың ғой, Энрике. Мұның да апаңа айтып берем. Есіңде болсын. Қой шей. Yo te tiré el balón y no hubo más juego luego, ya no se devolvió. Yo te tiré el balón. Жеткізіп салайын ба? Жақсы. Juego luego, ya nunca más volvió. Pues cógelo, sin miedo, cógelo. Y antes de que toque el suelo, Сонымен, қайда тұрасың? Тура жүре бер. Әй, Мынау кім? қалыңдығым. Қой орнына. Әдемі екен. Оны сындырып алып жүрмеші. Саған футбол ұнай ма? Иә. Иә. Апаң туралы айтшы. Не айтады, не істейді, кім ол? Мені өз еркіме жібермейді, бірақ мен қашып кетем. Қой, баспа оны, қой деймін. Иә, алло? Сәлем, сеньор Бандергей. Маған бір мүмкіндік Кім беріңізші. бұл? Алло? Бапкермен сөйлесіп отырсың ғой, басыма бәле болғың келе ме? Саған не керек өзі? Менің ештеңемде жоқ, сіңірім шыққан кедеймін. Нан табу үшін ата-анам күні түні қиналып жұмыс істейді. Бірақ менің өзімшіл бір ақымақ ағам бар, маған еш жақсылық істемейді. Мына сөмкеде не бар? Ештеңе, менің заттарым ғана. Энрике! Энрике! Бергел, ойнаймыз. Тағы бір сапты аяқ сыр алайық. Болды, енді қайтайық. Мұны қайдан алып келдің? Оны маған ағам берді. Оны мен араласа алмайтынымызды білесің ғой. Ол менің ағам ғой. Оны жұрттан неге жасыруым керек? Себебі бұл үйде менің айтқанымды орындайсың. Оны қайталаудың да қажеті жоқ. Ол жігітті ұмыт. Оның өмірінде саған орын жоқ.
олар сені Сантидің аяғы жазылғанша пайдалана ма? Жайыңа жүрші. Санти Джордан үшін ана медбике қыздан бас тарттың ба? Айтшы. Сен не дедің? Не дедің сен? Не деп тұрсың? Қызуғанды мексикалық екеніңді маған көрсетесің бе? Жүр, қайтесің Көреміз әлі. Ей, сен, маған телефон соқтың ба? Мен бе? Маған 3 рет телефон шалдың. Сальгадо, маған да қыз қарай жүрш. Мен ақ Ламборджинидемін. Не болды? Флако, көлігім қайда? Кілт қайда? Кілт қайда деймін? Құжат салатын қорапшасында. Ай, Энрике! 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 Ананың артынан ер. Ламборджинидің бе? Е, қалмаңыз. Кинодағыдай болды ғой. Жылдам. Жарайды, жақсы. Ұрылардай осы. Ұр емес, менің інім. Өзіңнің інің бе? Ол не істеді? Не істеді ол? Мәссаған. Энрике! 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 Емханаға кеттік. Дәрігер керек. Дәрігер керек. Тура жүріңіз, жүре беріңіз. Халі қалай, есін біле ме? Иә. Сонда аяқ астынан тізгінді жіберіп алдыңыз ба? Айттым ғой, телефоным шырылдап соған қараймын деп жауап беруге міндетті емеспін. Сізбен бірге болған бала кім? Досымның баласы. Мұнда бағын айттым ғой. Тыныш. Жаңа қанша ішімдік іштім деп айтып едіңіз? Тоқта! Қане, тұр тез, оңбаға. Жіберіңіз оны. Тұр тез. Тұр деймін мен саған. Жібер! Жақсы репортаж шығатын бол. Оңбаған. Кеттік, жүр. Бол, Жүр! бас аяғыңда. Yo estoy haciendo mi Жұмысымды істеп, жайымда жүргем. Осылай деп жазыңыз. Алло, Сәлем. Түнде хабарласқаныма кешірім сұраймын. не болды? Мен біраз келеңсіз жағдайға душар болдым. Негізі осы жолы шектен шығып кеттім. Неге, не бүлдіріп қойдың? Фотографты соққыға шықтым. Қазір қамаудамын. Қайдамын дейсің, қарың жақсы ма? Иә, бәрі жақсы. Мен сенің агентің емеспін, Сантьяго, ұмыттың ба? Білем. Бұлай болмау керек еді. Рас айтамын, кешір мені. Кешірімді Кешірші. менен сұрама. Сұрайтын адамнан сұра. Сен жас бала емессің, есі бар жігітсің. Сені жұрт футболист ретінде сыйлайды. Ал ең маңыздысы өзіңді адам ретінде сыйлата білуі.
Жақсы, мен бармайым. Өзің қошасың. Мунис, өтінемін. Мунис, өтінемін. Бері қараңыз. Тоқтаңыз, өтінемін. Роз. Мынау жайлы біліп пең? Не жайлы? Барлық жерде жүр. Сәлем. Қалай дәтің барды? Соны адам жоқ жерде істеу миыңа кіріп шықпады ма? Міндетті түрде бүкіл әлемге паш ету керек пе еді? Нені айтып тұрсың? Сен барлық журналда жүрсің, Сант. Ана қызбен бірге. Журналда? Не, қандай қыз? Сол қыз үшін жаңа жылда үйге келмедің, солай ма? Махаббаттарың қашан басталып еді? Жоқ, бәрін теріс түсінгенсің. Баспасөз қайдағынан жаза береді. Суреттерің алдымда тұр. Не істеп жүргеніңді енді білдім. Өтірігіңді тоқтат. Өтірік емес. Саған ұнайтын қыз осы болса, соған үйленіп ал. Маған енді бәрібір. Мен ақымақ қылғаның не, Сант? Бұған лайық емесем. $100 days have made me older since the last time that I saw your pretty face. 1,000 lives have made me colder, and I don't think I can look at this the same. But all the miles that separate. Бір, екі, үш, төрт. Тамаша, қаттырақ соз, мінеки, керемет. Қане, теуіп қал, тағы бір рет. Тағы да. Артқа қарай. Мінеки, жақсы, жақсы. Өтінем, Роз. Хабарлаш, сөйлесуіміз керек. Жарай ма? Сау бол. And tonight, it's only you and me. Чемпиондар лигасының Лионда өткен жартылай финалы тең оймен аяқталған соң, енді жұрттың назары Барнабеу стадионына ауған сияқты. Доп Гевин Харриске өтті. Ол енді ғана өз-өзінен келген сияқты. Бұрынғыдай жылдам қимылдайды.
Ronaldinho да бар өнерімен күшін салуда. Кевин Харрис допты қақпаға жақсы бағыттады. Испания астанасындағы бұл матчтың орны ерекше. Бекхэмнің айыпдобы. Харрис допты қақпаға бағыттады. Кевин Харрис. Дәл қазір Кевин Харрис тағдырына дән риза сияқты. Бүкіл Барнабеу Харриске қошемет көрсетуде. Ол керемет өнер көрсетті. Шеберлігінің шырқау шегіне жеткен футболист алаңға Муньес шықты. Бұл ойыншының 5-ақ минуты ғана бар. Екі ай алаңға шықпады. Өз өнерін көрсетуге 5-ақ минуты бар. Қалайда допты алуды көздейтін анық. Міне алды, мінеки. Муньес аянатын емес. Допты соқты. Бірден шабуылға көшті. Міне. Қақпаран тыс кетті. Муньес қорғаушын алдап өтті, міне. Соққы. Муньес гол соқты. Мінеки олар финалға жолдамаларын алды. Керемет соққы. Допты аяғына салып ары бері бір-екі айналдырды, сондай дәлдікпен қақпаға бақтады. Тәжірибесіз ойыншы енді артта қалды. Бүгінгі матч біраз қиынға түскен сияқты. Иә, алғашқы таймда олардың бізді әбден есеңгіреткенін жасырудың керегі жоқ. Бірақ жеңіс лиондық жігіттерге бермады. Футбол деген осы, біреу жеңеді, біреу жеңіледі. Бірақ ең маңызды сәттің алды екені белгілі. Ақтық ойынға сен шығасың ба әлде бапкер Сантьягоны таңдайды деп ойлайсың ба? Санти, сәлем Сантьяго, сен қаламат өнер көрсеттің. Реал Мадридті финалға шығардың. Қандай сезімде тұрсың? Жеңгенімізге қуаныштымын. Әзірше басқа ештеңе де ойлап тұрғаным жоқ. Жұрт екеуіңнің жақсы дос екеніңді біледі. Бәсекелестердің достықтарыңа әсер етпей ме? Біз бір командамыз, ең бастысы нағыз доспыз. Рахмет. Рахмет. Ана есіктен қалай өтетінімізді білмеймін. Жүр байқап көрейік. Жақсы болды достар. Мен кеттім. Жақсы, рахмет. Аман болыңдар. Сау бол. Рахмет. Өтінем, кешіріңіз. Мына елді көрмедіңіз бе? Жоқ. Рахмет. Кешіріңіз, көрмедіңіз бе? Оны ертең аласың. Қара, біреу келе жатыр. Ертең жолғамыз. Әй, достым. Мына елді көрген жоқсың ба? Жоқ. Не ғой, сағатың сондай әдем екен. Оның қайда істейтінін білем. Ол емес қой. Сол сияқты. Қандай көмегім қажет? Роса бар ма? Роса? Роса, бір минутқа келіп кетші, өтінем. Не болды? Кешіріңіздер, мырзалар, дәмхананы жабамыз. Жаңа ғана келдім ғой. Не айтып тұрсың, келгеніміз осы ғой. Бүгінше істемейміз. Келесі келгендеріңді тегін сұра. Өтінем, ертең кездесеміз. Ертең әдеттегі уақытта ашамыз.
Сантьяго. Мигель, бұл менің ұлым ғой. Неге кетіп қалдың? Бұл мұны түсіндіру қиын еді. Оның сендерге еш қатысы жоқ еді. Мұның бәрімізге де қатысы бар. Сендерді тастап кеттім. Бір күні үйге қас қарайғанда қайттым. Екі адам мені зорлап кетті. Біреуі әкеңнің ағасы болатын. Сосын мен әрең үйге жеттім. Болған жайды әкеңе ешқашан айта алмайтынымды білдім. Қорқып кеттім де үйден қаша жөнелдім. Иә, мұны түсіндіріп неге хабарласпадың? Не үшін? Сантьяго, 3 апта өткен соң қайта келдім. Сендер кетіп қалыпсыңдар. Отбасымның қайда кеткенін айтатын бір адам табылмады. Білетіндер ештеңе айтқысы келмеді. Әрі тым кеш еді. Мехикодан кетіп қалыпсыңдар. Сені теледидардан көргенде сенімен сөйлесіп шер тарқатқым келді. Бірақ мені көргін келмейтініне сенімді болдым. Ондай ойға қалай бардың? Мен ашуландым. Әкем де ашулы болды. Ашуға толы жүрегімен өлді. Бүкіл әлемге бәріне саған ашулы еді. Сені жақсы көрді. Жақсы көрді сені. Кешірші. Бәрі де жақсы болады. Бері қарай! Теп бері! Бол! Энрике, кімнің келгенін қараш? Ойнасам бола ма? Әрине. Енді ойнаймыз. Теп енді! Бұл кім өзі? Энрикенің ағасы ғой. Гол! Я! Я! Сен өзі не істеп отырсың? Ештеңе... Аллергиядан бетіме бірдеңелер шығып кетіпті. Сол үшін мына масканы жағып қойдым. Сол бөрткені кетіреді екен. Сол үшін. Бетіңе бөрткен шығып кетті ме? Жай, аллергия ғана ғой. Иә. Мынауың сұмдық қой, достым. Негізі, білесің бе, сенен шындықты жасырмай ақ қояйын. Бетіме әжім түсіп кетті. Ешқандай бөрткен емес. Бетім әжімденіп барады. Бар осы. Не? Сүйектерімді сықырлайды, бетімді де әжім басты. Осы маусымда клубпен келісім шартымда бітеді. Тым болмаса осы әжімнің алдын алайын дегем.
Басқасы қолымнан келмейді. Себебі футбол ойнамайтын болсам, басқа не істей алатынымды да білмеймін. Келісім шартыңды ұзарту үшін бетіңе маска жақтың ба? Олай емес, енді негізі солай. Бәлі. Жақсы болған соң маған айта сал. Жарай ма? Иә, жақсы. Кейін жолғамыз ғой, Иә. Әже, Сантидан хат келіпті. Қараш, Бұлар кімдер? бұл сенің апаң мен інің. Бастық. Тыңда, менің жиналысым бар, кейінірек хабарласамын. Жақсы. Не болды? Финалда мені бірінші ойнатасыз ба? Қосалқы топта отырайын. Гевин ойнатыңыз, өтінем. Финалда жақсы ойнаса, онда Англия құрамасының қатарында әлем кубогына қатыса алады. Рахмет. Хабарлама қалдырсаңыз, өзіміз хабарласамыз. Сәлем, бұл мен ғой. Сөзге шорқақ екенімді білесің. Бірақ енді өмірімдегі ең маңызды ойынға шықпас бұрын саған хабарласып алайын дедім. Сөзімді аяғына шейін тыңдағаныңды қалаймын. Осында келгелі қателіктерден көз ашпай келем. Сен болмасаң маған мына ақшаның да, дүниенің де еш керегі жоқ. Ақыры апаммен де жолықтым. Жолығу қиын болды, көп ойландым. Енді бәрі жақсы болады. Өз дегенім үшін кешірім сұрамаймын. Тек сен өзімнен алыстатып алғаныма қатты өкінемін. Мен ақымақ болдым. Шектен шығып кеткенімді білем. Енді бәрі қалпына келтірсем деймін. Иә, бәрін қалпына келтіремін. Сені сүйемін. Өтінем, хабарласшы. Сені көруге бола ма? Айтшы. Маған тағы бір мүмкіндік бер. Мырзалар, сендерді мақтан етем. Финалға жеттіңдер. Чемпиондар лигасының финалындасыңдар. Осында не үшін жүргендеріңді ұмытпаңдар. Ештеңеге де қарамай, тек ойынды ойлаңдар. Ақшаны ұмытыңдар, журналистерді ұмытыңдар, камераны ұмытыңдар. Бәрін де ұмытыңдар. Тек ойнаңдар. Мінекей, дүние жүзі көз тіккен ақтық ойын бәсекесі басталады. Чемпиондар лигасының финалы. Реал Мадрид бүгін Барнабеода Арсеналмен кездесетін болады.
Реал Мадрид өз алаңында 4 жыл бойы күткен жеңіске жетіп, намысын қорғап қалу керек. Бүгін бұл алаңда дүние жүзінің атақты жұлдыздары ойнайды. Бәрде мыңдаған матчта жеңіске жеткендер. Бүгінгі кубок кімнің қанжығасында кетер екен, сол қызық болып тұр. Билл, Терри Анри, Фабрегас әлде Ти-Джей Харпер алам екен. Реал Мадридте де көптеген мықты ойыншылар бар. Бекхэм, Зидан, әрине Гевин Харрис те осал жау емес. Тыңда мені, қытығыма тиюші болма. Реал Мадридті финалға алып шыққан Муньес пен Харристің голдары еді. Алғашқы ойыншылардың қатарында Гевин Харрис ойнайды екен. Сантьяго Муньес алаң сыртында отырады. Арсенал мен Реал Мадрид ойыншылар үшін жеңіс тұғырына көтерілуге аз уақыт қалды. Барнабеу стадиондағы матч басталып кетті. Доп Гевин Харристің аяғында, бірақ оны Харпер алып кетті. Харпер алғашқы минуттан-ақ Арсеналға мүмкіндік сыйлады. Ойын шарты бұзылды, төреші пенальти тағайындады. Жетпеген пенальти еді. Харрис мұндай қателікке қалай ұрынды? Сары қағазды қоса алды. Ти-Джей Харпер допты алып кеткісін, Харрис оны қайтармақ болып ойын тәртібін бұзды. Бұл үшін пенальти беруге өз басым келіспеймін. Ти-Джей Харпер орнынан тұрып, допты тепті. Арсеналдың ғаламат ойынына қараңыздар. 1-0. Харристің ойын шартын бұзғаны күмән туғызады, бірақ пенальтиді керемет соқты. Касильястың мүмкіндігі болмаған еді. Доп қақпашының сол жағын ала кірді. Керемет соққы. Реал Мадридтің жеңіске деген үміті жерге ұшқан сияқты. Арсенал тағы да шабуылын бастап кетті. Хосе Антонио Рейс Терри Анриге пас берді. Екінші гол болатын еді, Терри Анри. Қалай секірді мұндай доптың қақпаға кірмеу өкінішті. Рейстің пасы да керемет болды. Өзі нағыз бабында екен. 2-0 болатын еді. Реал Мадридтің жұлдыздарын лондондықтардың мысы басып кеткенде. Анри Рейске пас берді. Касильяс Реал Мадрид үшін тағы бір ерлік жасады. Галактик достарды тағы да Касильястың шеберлігі қорғап қалды. Жас арсеналдықтар мұндай соққыны тағы қайталамақ ниетте. Арсенал тағы шабуылға көшті. Лондондықтар шабуылды тым желетіп жіберді. Фредди Люйнберг қақпаға тепті. Касильяс тойтарыс берді. Осы алғашқы тайындағы Реал Мадридтің батыры тек осы Касильяс. Алғашқы тайының ысқырығы Реал Мадридті қорғап қалды. Олар үшін сұмдыққа толы 45 минут болды. Муньес дайындал, алаңға шығасың. Ай, Бикеш, ренжіп қалдың ба? Иә. Бұл жерден бұралып кетпей кететін боласың. Мен сені жеңем. Не? Жеңе ғой, қане? Жоқ, оны қайтесің. Сөзіңді текке шығындама. 1-0. Ти-Джей сені алаңда мазақ етті. Білем бастық. Не айтпағыңызды түсініп тұрмын. Сондықтан еш аянбауың керек. Кім екеніңді дүйім жұртқа дәлелде. Сандиді шығарам, екеуің бірге ойнайсыңдар. Енді алаңға барды, еркек екеніңді көрсет маған. Командада болған өзгерістер мүлде біз күткендей болмады. Муньес шықты, бірақ ол Гевин Харриспен жұптасып ойнайды. Арсенал жағдайдың бұлай өзгерін күтпеген шығар Билл. Қызық, екеуінің жұптасуы қалай болар екен? Не болса да екеуінің тезірек қимылдауы керек. Екеуі соңғы рет Ньюкасл Юнайтед клубында бірге өнер көрсеткен еді. Арсенал үшін жеңіс тұғырына көтерілуге аз қалды. 45 минуттан соң өмірінде алғаш рет Еуропа чемпиондар кубогына қол жеткізуі мүмкін. Фабрегас Анриге пас берді. Анри допты жылдамдықпен іліп әкетіп қорғаушылардан да өтіп кетті. Нағыз керемет. Есеп 2-0. Арсенал алда. Арсеналдың батыры міне, Анри. Команда капитаны Арсеналды жеңіске тағы бір табан жақындатты. Ал бұл гол Реал Мадрид үшін жеңілістің көрінісі болмақ. Бекхэм қайда, Роналдо қайда, Рауль қайда, Гевин Харрис қайда. Реал Мадридтің бетке ұстарларының оянатын сәті келді емес пе? Міне тағы да Анри шықты. Шынымды айтсам, бүгін Анри де оның командаластарда ерекше дайындықпен келді. Терри Анриге пас берілді. Тағы гол соғам екен. Құлап түсті, допты Фабрегас алды, бірақ оның жол болмады. Реал Мадридтің нағыз ойынды қашан бастайтыны қызық болып тұр. 2-0 есебімен Арсенал алды, әрі тағы қанша гол соғатыны беймәлім. Бекхэм допты сол қапталға тебуін сұрап тұр Рональдо. Бұлардың бәрі әлі көзге түсе қойған жоқ. Роналдоға пас берді, бірақ допты Лехман алып кетті. Осы финал кездесуге Арсенал әлі қателесіпті, доптан айырылып та көрген жоқ. Осы бетінен танбаса, олардың жеңіске жететіні айдан анық. Робби Ван Перси шықты. Ұста. Тағы да Касильяс.
Тағы да Касилес. Касилес болмаса Мадридтік Реалдың үміті үзілер еді. Реал Мадридтің жағдай тым нашар. Реал Мадридтің жұлдыздарының түрлері бұзылып кетіпті. Барнабеодағы жанкүйерлерінің де жайы мәз емес екені белгілі. Арсеналға алғашқы ұпайды сыйлаған Ти-Джей Харпер. Реал Мадридтің ойыншысы Сисиньо алға шықты. Арсенал тағы шабуылда. Александр Глеб Терри Анриге пас берді. Бұл матчта доп Реал Мадридке бір бұйырмайтын болды. Доп Фредди Люнбергте. Оны итеріп жіберді. Арсенал үшін тағы бір пенальти тағайындалатын сияқты. Иә, солай. Жоқ. Реал Мадридтің қорғаушыларының Терри Анриге тісі батар емес. Сөзсіз ол керемет пас берді. Фредди Люнбергті артынан келіп итеріп құлатты. Ойын тәртібі бұзылған айдан анық. Тағы да пенальти тағайындалды. Уақыт өткен сайын Реал Мадридтің жағдайы мүшкіл болып барады. Есеп 3-0 болуы ғажап емес. Өткен жылы финалда Барселонадан жеңілгендерін әлі ұмытқан жоқ. Қазір Ти-Джей Харпер гол соғатын болса, онда Реал Мадрид үшін ешқандай үміт қалмайды. Құтқарды, маңдай шаға соғылды. Касилес Реал Мадридті тағы да құтқарып қалды. Муньес допты Хариске тепті. Ол Арсеналдың қақпасына ең жақын тұрған ойыншы. Арсенал мына жерде оңбай қателесті. Барлық қорғаушылар алаңның қарсы бетінде. Кевин Харис жалғыз өзі допты қақпаға бағыттады. Реал Мадридтің қоржынында бір ұпай. Жағдайдың бұлай күрт өзгеруін кім күткен? Арсенал есеңгіреп қалды. Қақпаларына гол соғылды. Хариске керемет пас берген Мунистің еңбегін айту керек. Леманды қалай алдап соқты? 4 минут. Арсенал үшін тым ұзақ 4 минут. Реал Мадрид үшін қас-қағым 4 минут болмақ. Мүмкін есепті өзгертетін 4 минут осы шығар. Бекхэм. Ол Хариске пас берді. Мунис топты сұрап тұр. Нағыз ойын енді басталды ғой. Мунис, Лехман. Маңдай шаға соғылды. Қандай соққы? Лехман не болған түсінікті үлгермеді. Мунистің соққысы өте жылдан болды. Ақыры Харис пен Мунис жұдырықтай жұмылып ойнай бастады. Екеуі жақсы ойын көрсетуде. Уақыт өтіп барады. Гравис топты өз қақпасынан алыстатты. Ойын басталғалы Арсеналдың сасқан кезі осы шығар сірә. Сисиньо шықты. Арсеналдың қауіпті жағдайда екенін бәрі түсінді. Грависен бәрін шақырып жатыр. Мұның өте маңызды екенін жақсы біледі. Әлде жеңуге болатын түсінеді. Бекхэмнің бұрышта мұдауы. Лехман оны кері қайтарды. Лехман керемет қақпашы ретінде көзге түсіп көрмеген ойыншы. Бірақ қазір ол өзіне сенімді, допқа да тойтарыс берді. Негізгі уақыт осымен бітті. Қосымша 2 минут берілді. Тартысты чемпиондар лигасының финалы бітуге жақын. Роберто Карлос допты әуелетіп жіберді. Реал Мадрид үшін әр секунд маңызды. Жас ойыншының керемет голы. 2-2. Арсенал есеңгіреп қалды. Жанкүйерлер енді жанданды. Командалар жеңіске жетеді деген үміт пайда болды. Реал қосымша уақытта бір гол сақты. Тағы біреуін салып үлгере ме? Гути. Доп Харистің аяғына бір тиді. Сантьяго Муньесте келіп жетті. Ойын тәртібі бұзылды. Реал Мадрид айып добын соғады. Бұл сәтті сеніп тапсыратын жалғыз адам болса, ол меніңше Дэвид Бекхэм. Шешуші кезеңдегі ең жауапты адам. Реал Мадридтің чемпиондар лигасында жеңу тек Бекхэмге байланысты. Бекхэм. Бекхэм. Доп қақпаға беттеп барады. Қақпада. Реал Мадридке жеңіс сыйлаған Бекхэм. Реал Мадрид Еуропа чемпионы. Чемпиондар лигасының бұрын соңды болмаған ерекше ақтық ойыны. Шешуші голды соққан Бекхэм Реал Мадридті жеңіс тұғырына көтерді. Әлгінде ғана тағдырлары қыл үстіндеді. Бірақ жеңісті жұлып әкетті. Міне, мұна үшеуі Мадридтік Реалдың нағыз құтқарушылары. Жалғасы бар. Фильмді қазақ тіліне аударған Қазақстан ұлттық телеарнасы 2013 жыл.
Фильм дублировали Сергей Дьячков, Олег Алмазов, Мария Цветкова, Евгений Леонов-Гладышев, Дмитрий Витов, Олег Белов, Виктор Костецкий и другие. Перевод Ольги Воейковой. Автор синхронного текста Александр Фарафонов. Режиссер дубляжа Евгений Мезенцев. Звукорежиссер Александр Чупрын. Фильм дублирован компанией «Невафильм» по заказу Disney Character Voices International. Санкт-Петербург, 2007 год.